Шетте жүріп қазақ елінің атын шығарып жүрген мақтанышымыз Геннадий Головкин кезекті жеңісіне қол жеткізді. Осы күнге дейін 36 жекпе-жектің бірде-біреуінде жеңіліп көрмеген британдық боксшы Келл Брук Головкиннің жойқын соққыларына төтеп бере алмады. Бұл кездесуді қазақстандықтардың асыға күткені рас. Осы сәтті жіберіп алмау үшін Қазмедиа орталығының концерт залына Геннадийдің жанкүйерлері көп жиналды. Қолдаушыларының сенімін ақтай білген боксшымыз қарсыласынан басым екенін дәлелдей білді. Тіпті британдық спортшының бапкері 5-ші раундта қолын дағы сөлгісімен белгі беріп, жекпе-жекті тоқтатып алуға мәжбүр болды. Сөйтіп отандасымыз британдық боксшыны нокаутпен жеңді. Қос мықтының шаршалаңдағы айқасы Лондон аренасында өтті. Орта салмақта WBA, WBC және IBF нұсқаулары бойынша әлем чемпионы қазақстандық Геннадий Головкин өзіне сенімді болғанын айтты. Кіші Юбен күшін кездесуге әзір екенін ашық білдіген отандасымыз алдымен Билли Джо Сондерспен жекпе-жекке шыққысы келетінін жасырмады. Ал өзінің мүмкіншілігімді толық көрсете алмадым деп ақталған Келл Брук кәсіби рингте алғаш рет жеңіліс тапты.